Qasım menin erketayım. Qalaysın? Jaqsı. Sen sağın qolun qoy? Men de sağındım seni. Mağaydın tolıqız. Özümdükü. Toqta, toqta. Keşe qayda boldı? Neye küt olmadın ha? Keşe şarolarım şıqıp qaldı. Şarolarım şıqıp qaldı? Qanday şarol? Әлде қыдырдың ба? Қайдан қыдырғаны қайтын, шаруаларым шығып қалды. Отты. Бірақ байқа. Мен келдім, өзім қадағалайын. Мен келдім, өзім қадағалайын. Мен кішкентай бала емеспін ғой қазір. Мен студентпін. А, сен студентсің ба? Студентпін, иә. Сен студентсің ба, не? Менің қарындасым. Студент екен ғой, менің қарындасым. Шашым ақыры. Түгіре сойнайсың ба? Кеш ат, түгіре сойнайсың. Кешірім. Дәрет, сен бара бермен қазір. Иә, кетем. Алло. Че ты мне с утра мозги паришь, а? Ты на время смотрел? И что говорят? Прямо сейчас? На каком канале? Где пульт? Где этот чертов пульт? Сәлем, достар! Сіздермен әдеттегідей Альфия Қылышбай. Шоу-бизнестің шулы жаңалықтарын білесіздер, арнамыздан алыстама. Ендеше маңызды ақпарат. Елімізге танымал актриса кеше түрлі алаңда төбеден шығады. Кейбір дерек көздерге қарағанда актриса Сара түсірілімге мас күйінде келген. Осы туралы продюсерге хабарласқанымызда төбелестің болғанын растады. И что ты не берешь? Сабаққа дайын алып жатсың ба? Иә. Жалпы сабағың қалай? Жақсы. Сізге шетелге түсем ба деп едім, бірақ арманым орындалмай қалды. Ештеңе етпейді. Сен шетелге оқуға түсуге асықпа. Негізі біздің университеттерде де білім жақсы ғой. Егер қатты оқығың келсе, магистратураны барып оқып айтсаң болады. Өзім көмектесем. Иә. Айтпақшы, папам сізді мұғалім болады дейді ғой. Ерте қартайып кетпейсіз ба? Сен тұрғанда мен қартаямын деп қорықпаймын ғой. Иә. Сіздің сұп сұлу красавчик болып жүруіңіз үшін қолымнан келген бәрін істеймін ғой, қартай. Конечно. Онда мен универге дайындалмай ақ қояйын да, ағам бәрібір мұғалім ғой. Тоқта. Не? Сен ондай еркелікті қой. Ел қатарлы сабаққа қатысасың, барасың. Мен ұятқа қалдырма. Мен ұятқа қалдырма. Кеттік таңғы ішейік. Жүр. Фигню про меня пишут. Стой! Господи, где этот придурок? Алло, ты чего сразу трубку не поднимаешь? Что происходит?
Ты контролируешь этот процесс или нет? Ты мой менеджер, да? Ну вот. А где твоя работа? Я ничего не вижу. Какой пиар? Ты про что мне вообще говоришь? Это какой-то позор. Давай, собирай свои шмотки, приезжай ко мне, поедем к этому продюсеру. Еще меня в пьяные выставили, да? О, хуйня. Пала, мне кишу. Джоном Акисным Юркой Сыгранович. Хайлтар, куда ты? Кызым, шайшы. Апсы, пауша, шимал. Немене кек шкандай баласы яқты өбектей баласын оқытады. Аке тағы бастадыңыз ба? Бастадым. Бағасың, қағасың. Өсіресің. Ал енді ер жетіп өзімен өзі қалғанда, сенің сөзімді құлағыңа да қыстырмайды. Әке, мен енді жаман ештеңе істеп жатқан жоқпын ғой. Тек өз мақсатыма жүріп келем. Маған ренжігеніңіз дұрыс емес. Қайта қолдауымыз керек. Мысалы, сіз архитектор болам деген кезде, атам жоқ, сен министрлікте жұмыс істейсің деп айтпаған шығар. Отанасы. Есіңде болсын, балам. Мұғалімнің айлығымен мынадай таңғы ас іше алмайсың. Шей. Жәрдемдеме кеттім. Бала, мүмкін сен... Мам, болды, мен енді бұл тақырыпта сөйлесіп келмейді. Университетке жұмысқа кірем дедің ба, кірем. Әкеме де дұрыстап түсіндіріп айтыңызшы. Асықпайшы. Кетуім керек. Екеу болсын. Рахмет, анашым. Кеттім, сізді жақсы көрем. Әкесінен аумай қалған. И, пожалуйста, можете меня записать на маникюр, потому что у меня один ноготь уже очень сильно пострадал. Ты думаешь, он здесь? Осында шығар. Кіріп көру керек. Ішке. Сара, басса алдындағыдай ашуланбаш. Бізге түсірілім керек, бізге жұмыс керек. Кірейік, ішке, көрейік. Бұлардың алдындағыдай қылықтар жасамы? Білесің ғой, мен айтсам болды, жолды жасайым. Әлде маған сенбейтін болғансың ғой? Жарайт, бауырым, хабарласамыз. Чу тварим? Не болды? А, сен өзің келмеймін дегеннен кейін Мадинаны басты кейіпкер қып бекіттің. Окей. Но я не про это. Я про новости. Бұл жаңалыққа мен қатысым жоқ. Я по твоим глазам вижу, что ты обманываешь. Сара, шын айтам. Я тебе не верю. Окей. Прямо сейчас возьми свой телефон и позвони этим телеканалам. Дай опровержение всем этим фейковым слухам. Тоқта, тоқта. Сен маған бұйрық беретін кімсің? Не хочешь делать? Окей. Я с тобой буду по-другому разговаривать.
Сен оған бас қатырғанша... Мынау тұра қойды. Чөйтір. Менің компаниямен отырған келісім шартты бұздың. Енді үлкен айыппұл төлейсің. Мен ештеңе бұзған жоқпын. Я просто поставила свои условия. И за это я тебе ни копейки не должна. Он до сеня сотка берем. Ты что, хочешь меня напугать этим? Бер, сень, бер. Айтпақшы, сен менінде ешқандай продюсер жұмыс істемейді. Что ты сказал? Сен менінде ешкім жұмыс істемейді дедім. Слышал, да? Кешіріңіз. Сара! Әй, Сара, Сара. Әлі менің кім екенімді білмейді екенсің. Мына жерге қол қоясыз, толық аты жөніңізді, телефон нөміріңізді және де мекен жайыңызды жазасыз. Түсінікті. Болды? Болды. Ректордың кабинеті қай жерде? Екінші қабатта. Рахмет. Сау болыңыз. Неге олай істеп жатырсыздар? Мүмкін кездесіп сөйлесерміз? Алло. Алло. Сара. Все. Бірнеше продюсер хабарласып, бізбен жұмыс істемейміз деп жатыр. Твари, да, эти тупые недопродюсеры. И не стимс. Не стимс? Жумас и стимс. Садись. Господи. Булатик, маған бір кофе алып келші. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Жақсы сөйлейді екенсіз. Сіз кім боласыз? Менің есімім Азамат. Өздеріңіз шақыртып едіңіздер ғой. Біз сізді күтіп едік.
Siz de sulu rektör bar, muğalimlerin arman yok şar. Azamat, hoş geldiniz. Çay kodun. Çay bolat. Geliniz, töletiniz. Assalamu aleyküm ağa. Janağın amın astık koyun. Gel törlük. Мен сізді көргеніме қуаныштымын. Мен де. Сіздің резюмеңізді көрген кезде нағыз керек маман деп ойладым. Біздің шақыртуымызды қабыл алғаныңызға алғысым шексіз. Нағыз азамат екенсіз. Әдетте болашақпен болсын, жай әшінде болсын, шетелде оқуды бітіріп келген жастар лауазымы жоғары жұмыс дейді. Иә, ол да мүмкін. Бірақ енді мен де бәрі керісінше. Мен сіздер шақырғанда қатты қуанып кеттім. Өзім Америкада жүргенде армандап жүргем. Мен өзім де болашақ бағдарламасымен Канадада оқығанмын. Сосын Астанада мұғалім болып жұмыс істедім. Ал осы жерге жақын арада ғана ауыстым ректор болып. Өкінішке қарай бізде өзің сияқты жас мамандар жетіспейді. Енді қолымнан келгенін бәрін жасаймын, бар білгенімді үйретемін деп ойлаймын. Ол жағынан уайымдамаңыз. Иә. Иә, жұмыс істеп, университеттің деңгейін бірге көтереміз деп ойлаймын. Рахмет аға, сеніңізге рахмет. Енді өзің сияқты жастарды жинамақшым да. Бізде білімді студенттер өте көп. Олармен көп жұмыс істеу керек. Және өзің сияқты ғылымға қызығатын жігіттер де бар. Ғылымға қызықса, жақсы ғой. Алдағы уақытта жақсы нәтижелер көрсетеміз. Енді біздің қазіргі жастарымыздың қолынан бәрі келетінін дәлелдеуіміз керек. Дұрыс айтасын. Ой, бұл келді. Қош келдіңіз, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қалеке, жүріңіздер. Кей бол айна. Кей бол, кей бол. Асықпа. Ғажап. Қош келдіңіз. Керемет, керемет. Байым. Қалек, төрге. Ай, рахмет, рахмет. Ал, қалеке, жүріңіздер, жүріңіздер, ханымдар. Жүріңіздер. Бірден отыра береміз? Әу, отырмыз. Ал, қане? Иә, иә, иә. Жүрсіңіздер. Жұма, міне, отыра бер. Ал, қош келдіңіздер. Ой, ой, ғажап, керемет. Рахмет. Мынандай зәулім үйде бірінші рет болып отырмыз. Мынауың не өзі? Мынау кеме ме? Кеме ғой. Керемет екен, керемет екен. Мына өзіңді көрмегелі иә, өтірік айтпай ақ қояйын, бір 7-8 9 жыл болыпты ғой. Уақыт деген зымырып жатыр ғой. Айтпақшы, өзің Алматыда боласың ба? Иә, Алматыда боламыз. Шымкенттің ыстығынан қашып кеттік қой. Ал, қалеке, асқа дастарханға бата беріп жіберіңіз. Ай, не деймін енді. Балалар аман болсын, балалар аман болсын. Мына бала демекші, менің жалғыз қызым бар ғой. Иә, білемін ғой, білемін. Сол Лондоннан оқуын бітіріп келді. Астанада оқып жатқан жоқ па? Жоқ, Астана Лондондан бірақ шықты ғой сол. Бітіріп келді. Жұмысқа тұрған болар иә? Ой, ана мынау емес, министрлікке кірді ғой. Қай министр? Министрлік болғанда енді білмеймін ба, не ғой, қазір енді білесің, министрлік көп қой. Қай министрлікте істеп жатсың деп сұрамаппын. Айтпақшы, сенің де балаң шетелде емес пе? Иә, кеше Америкадан келді ғой. Иә, бір жақсы жұмысқа тұратын шығар. Енді министрліктен шақыртып алды ғой. Иә. Қазір осы ризамын Дариға. Жайлы ғой дей ме? Жайлы ғой, енді. Ал, ыстықтай өзі. Ай, бәрекелді. Мынау жылдан жылға жасарып бара жатқан енді. Бағын келтіреді ғой, бағын. Рас, рас. Дариға жан, маған да осырыңды айтасың ау деймін. Әйтпесе мына бәкең қартайдым деп мазамды алып қойды. Ешқандай құпиясы жоқ енді. Балалар өсті ғой енді. Сосын оның үстіне
Bizim жағдайымызды жасап отырған отағасы. Бәрі де осы кісінің арқасында. Рахмет сізге отағасы. Алтын ғой бұл жігіт. Рахмет. Ризамын осындай досым барына. Иә, иә. Лаужа, бала деп қалдың ғой. Бала демекші, менің қызым пысық қой негізі. Иә. Бізге ешқандай салмақ салған жоқ. Өз шетелде оқып келді. Ой, бәрекелді. Иә. Қазір міне өз күшімен министрлікке кірді. А, солай ма? Ой, бәрекелді. Баланы жақсы жерде жұмыс жасаған дұрыс қой. Иә, иә, айтпайды. Мынау балам министрлікте істейді деп айтып бір марғайып рахаттан жүреді екен. Енді балалардың жетістігі ата-ана үшін қуаныш қой. Иә. Мынау жалпы бар ғой. Менің қызым осы қарқынмен жұмыс істей берсе, үш жыл демей ақ қой, екі жылда министр болады. Ой, бәрекелді. Құдай жеткізсін. Айтқан кезде, айтқан кезде. Мына менің қызыммен бірге оқыған балалар бар емес пе? Солардың бәрі бір кішігірім компанияларда жұмыс істеп жүр. Иә. Ал менің қызым министрліктен бірақ шықты. Дұрыс, дұрыс. Ал досым, тамақтан алсыңшы. Әңгіме айтамын деп тамақ ішпедің ғой. Ей, қоясың ба? Тірене ғой. Негізі жаңағы қызымның айтқанын айтайын. Қызым айтады, министрлікте жұмыс істеген қызық екен дейді. Иә. Оны неге айтып отыр деп отырсыңдар ғой? Неге, иә, неге айтып отыр сонда айтшалы? Ол деген, иә. Анау біз теледидардан көріп жүрген президенттер бар емес пе? Иә. Соларды күнде көреді. Ой, бәрекелді. Бірге шай ішеді. Шайдан ал. Сәлем балам. Қалайсың? Құтты болсын, ай бәрекелді. Сен үшін қуаныштым балам. Рас па әке? Қуаныштым, ризамын саған. Дұрыс, біздің болашағымыз жастар ғой. Бірінші айлығымды мамаға беремін. Ай, жарайсың балам. Ризамын саған. Балам ғой, хабарласып. Жақсы әке, рахмет. Қалай жүресің? Министрлікке кірді ма? Орналасың дейді. Құтты рахмет. Құтты қонақ десең, иә, бірге келеді деген бар. Дұрыс, дұрыс, иә. Мына жуу керек, ай. Баламның қуанышын үшін жуамыз ғой. Жуайық. Жақсылап тұр, жуамыз ғой. Бар, алып келсінші, бар. Жуу керек. Иә, иә. Бар, бар. Иә. Мен саған айттым ғой, менің досым қандай керемет деп, көрдің бе? Ой. Мен саған талай айтамын ғой. Сен де жақсы жігітсің, қой жей мақтай берме. Рас қой енді. Аға, сіз кім? Не болды? Ұнақ қалды ма? Жоға. Енді, инстаграмды оқып берейін ба? Жоқ, керек емес. Әшейін бір таныс мақсат берді, сол ма, сол емес па деп қалып тұрам. Жай біреуге. Мындай арманыңыздағы қызға ұқсап тұрған сияқты ғой. Арманымдағы қыз мамам сияқты ғой. Көздеріңізден көрініп тұр ғой, атып қалғаныңыз. Ой? Иә. Көзіме бір нәрсе түсіп кеткен шығар, әшейін. Хотя бы өміріңізді бір рет болсын мойындасаңызшы. Тормоз оны. Мойындайын ба? Сымбат, мен бар ғой. Сымбат анау не? Естірсің, сосын. Ой, жақсы отырдық, рахмет. Әдемі, әдемі. Болды, болды. Рахмет. Құшағы, қарсы алдың. Рахмет, рахмет. Ұмытпаймын ғой, білесің. Мына ауланы қатырыпсың. Енді қолдан келгенше ғой барлығы. Анау, алма бағы ғой, ә? Алма бағы бар. Бәрі бар екен. Жемшеліктер бар, қызанағым бар, барлығы бар. Ой, ризамын өзіне. Рахмет. Қыса ризамын бар. Ал енді сен бізге қонаққа кел. Баяғыдай ауылың алыс деп сылтау айта алмайсың. Барамыз, барамыз, барамыз. Ал, мына көлікті қалшан.
Bunu ki Jamal'ın tuvalını arnaya aldım. Oy barakın. Sivarım. Aytmadın mı? Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Yaxşı. Yaxşı. Aman bolunuzlar. Yaxşı çetip bolunuzlar. Yaxşı olsun. Rollarınız olsun. Yaxşı. Aman bolunuzlar. Yaxşı. Yaxşı olsun. Aman olsun. Yaxşı olsun. Yaxşı Yaxşı. Sən ötürək aytmay jıralasın mı, yox mu? Ne deyib aytım kerek endi? Sən niyə şunu ötürək aytdın? Gördün ғой, келгені берді қызын айтып мақтан демес пе, мен де айта салдым. Отырып айтып, мақтанбай қойсаң болатын еді ғой. Өзіңе балам министрлікте жұмыс істейді деп. Сонда мен... Балам мұғалім деп мақтанбайтын шығармын енді. Басқа бірдеңе айта салу керек еді ғой. Сенің ойыңша не деп айтуың керек? Білмеймін. Басқа бірдеңе айту керек еді. Баланы араластырмау керек еді. Сонда досымның алдында ұятқа қалуым керек пе? Елден ұят деп сен өмір өтірік айтасың ғой осылай. Бір ақ рет айттым ғой, бір ақ рет. Енді олай айтпа, жарай ма? Жарайды. Айтпаймын. Жүресің бе, жүрмейсің бе өзі? Тұрған қалаймын, алар кетемін, жоқ. Тыныш, тыныш, естіп тұр, естіп тұр. Мыналар бізді тыңдап тұрған жоқ па екен? Қорықпай естімейді. 15 миллиондық машинаның шумай изоляциясы мықты болады. Ей, аңқал, терезең ашық тұр ғой, терезең. Расы мен мұнан қайдан алдым? Екінге жалғарған ғой. Балжан! Жақсы. Жолдарыңыз болсын, жолдарыңыз болсын. Аман барыңыздар, аман болыңыздар. Ой, мына таптар қыл, әрең шыдан кем өлем бей бар. Шешек бар, шешек. Шешек, өзіңіз болып. Әй, сен немене қараптан қарап? Ой, енді анамыздың мақтанып, меніңіз, министр, меніңіз. Екі айда министр болады деген бірінші рет естіппін. Сонымен Америкада оқып тұрып келдім де. Иә, Америкада. Ол жақта білім беру қалай екен? Жақсы ғой. Көп нәрсе үйрендім деп айтсам болады. Сонда не бізде ештеңе үйрену мүмкін емес деген керек? А, жоға дұрыс түсінбей қалдыңыз. Енді шетелде білім алған жақсы деп жатқан. Түсіндім, түсіндім. Осы жастар, сендер не қит етсе болды, шетелді мақтап жөнелесіңдер? Енді аға ол жақта ғылым дамыған ғой. Сонда не бізде ештеңе дамымаған деген келем? Кезінде осы Алматыдан шықпай ақ барлық ғылымды меңгердік қой. Енді сіздердің кездеріңізде шетелге шығатын мүмкіндік болған жоқ қой. Енді аға қазір мемлекет өзі жағдай жасап отыр. Басқа мемлекетке барып тәжірибе алмасып қайтуға болады дегендей. Оның рас. Бірақ бізде шамалы уақыт жұмыс істеп, кейін сол шетелге тайып тұрасыңдар. Мемлекеттің жасаған жақсылығын түсінбейсіңдер. Сен де бізде көп отырмайтын шығарсың. Жоқ аға, мен өзім армандап келдім. Мұғалім болсам, ұстаз болсам деп, балаларды ғылымға баулсам деп. Енді ешкімге өтірік емес қой. Қазіргі жастар ғылымға қызықпайды. Ну, жарайды, болды. Ұжымға қош келдік. Рахмет аға. Сеніңізді ақтайын. Мен жұмысқа кірісе берейін онда. Жақсы. Ғалым ғой үйретем дейді ғой ма.
көрейік.